Мінеке қараңыздар. Дискриминация көші-қон бізде қалалық басқармасы үлгі оң жағында жазылып тұр, сол жағында мінеке орысша жазылып тұр, е. Бұлай ретімен дұрыс, бірақ та қараңыздар қандай дискриминация болып жатыр. Жаңағы Сергазина Арайлымның істеп отырғаны. Мұнда әрең-пәрең көрінеді, а мұнда мінеке. Мынау бір 12-ші шрифтпен жазылған ба, мынау 16-ші шрифтпен жазылған. Қараңыздар, мінеке осындай дискриминация болып жатыр. Так, мінеке мұнда да тағда. Кішкентай. Мінеке тағда қандай дискриминация. Мінеке қандай әріппен, Қазақстан Республикасында қандай әріппен. От мұнаны қазір алып тастаңыздар да. Алып тастадыңыздар да. Бақырма, тағда сотқа беріңдер. Мінеке қараңыздар. Мінеке қараңыздар, көші-қон, мінеке сотталған көші-қон, қалай нелерін обозвала дейді, по-всякому дейді мінеке. Қалай оскорбила, айтыңыз. Мінеке көші-қон полициясы немене істеп жатыр? Сотталғаннан кейін, мінеке реванш алып жатыр көші-қон полициясы. Мінеке мынау келіп сыбырласып, қалай менің үстімнен көші-қон, мінеке қалай менің үстімнен мына кісіге келіп сыбырлап, қалай менің үстімнен арыз жазуға, немене істеуге. Мінеке сіз жұмыс орындасыз, менің құқым бар 100%. Мен қазір ертең мен ертең сотқа бере беріңіз. Мен міндетті түрде министрге Смайыловқа бәрі жіберем. Айналайын, міндетті түрде сен немене істеп жатқанды қазір айтам. Немене істеп жатқанды барлығын айтамын, түсіргенімді көрсетемін, барлық басшыларға республикалық оның ішінде жіберемін, айналайын. Сол, ала сен өзіңнің арызыңды жаза бер. Мұнда кіммен нетіп отырсың, сыбайласып, қазақ тіліне қарсы қатынмен. Мінеке, пойдемте ко мне в кабинет. Бізге арыз жазуға кетті ғой. Мінеке, пойдемте со мной в кабинет деп, мінеке қараңдар. Маған айтады, попробуй өт жаққа жібер дейді. Мінеке көші-қон неме істеп жатыр бізде. Сергазина Арайлымның қол астындағы.